Ха-ха-ха-ха, Нұрасыл, енді сен бұл постройканың ішін ашатын болсаң, сені үлкен қауіп күтіп тұр. Ха-ха, Нұрасыл, енді сен менен көресіңді көресің. Ха-ха. Тез-тез полиция шақырып қояйын. Алло, бұл полиция ма? Иә, иә, полиция. Короче, полиция мырза, мынау 13-ші деревняда бір өте қауіпті маньяк жүр, тез-тез келіңіздер. Точно ма? Қазір барамыз, тез-тез. Жетіп барамыз қазір 12-лерде. Болды, болды, все, все. Енді, Нұрасыл, енді азанда тұрсаң, түрмеге кетесің сен. Пш, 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 тоқ, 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 тоқ. Ё-моё. Қоя тұршы, ұйқым келіп жатыр. Тоқ, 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 тоқ. Ё-моё, не қайсы азанмен? Мә. Азанмен ұйқыны бұзады ғой, ё-моё. Не болды? Ассалаумағалейкум, Нұр мырза, сіз ба Нұр деген? Уағалейкумассалам. Иә, мен Нұр деген, не болды? Короче, мынау қолымдағы параққа қол қойып жіберіңіз, постройканы аламын деген. Қандай постройка? Мен ешқандай постройка заказ берген жоқ. Әй, қолыңызды қойып жіберсеңіз. Қандай постройка? Әкеші, қояйын, мақұл. Қойдым ал. Қандай постройка? Қайсысы? Анау артымызда тұрған постройка. Қаны? Ё-моё, ойбайш, мынау ұйқым емес пе, әйтеуір түсім емес пе? Мен ұйықтап жатқан жоқпын ба? Ойнамашы, мынаны точно мен заказ бердім ба? Иә, иә, сіз заказ берді деп келіп тұр ғой. Мақұл, давай кетейікші, короче, ұйқым келіп жатыр жаман. Мә, ұйықтайшы, ё-моё. Ой, ұйықтаған несі, ё-моё, тұрайын, грядка жинайын, далаға шығып бір-екі. Ұйықтаймын деймін ғой, ё-моё. О, мотыгам қаяқта еді, меч шабатырмын ғой мен. Ё-моё. Тез-тез, ё-моё, далаға шығып грядка жинап қайтайыншы, ё-моё. Шаршап кеттім. Мә, грядка өсіп қапты, бірақ грядканы бұзып тастапты бәрі. Жителдер ма, қайсысы сол кеше футбол ойнап жүріп, жителдердің балдары ма? Мә, тез-тез жинап тастайын, ё-моё. Тез-тез, көп сөйлемей, тез-тез, тез-тез бітіріп тастайыншы грядканы, ё-моё. Мынау грядкамды кім бұзып кеткен? Қайсысы сол қуып қойған ба, басты не алма? Қуады екен ғой. Болды. Мә, грядканы жинағым да келіп тұрған жоқ ше. Мә, қатты өсіп қапты грядкалар. Мә, 4 күн болды ғой, жинамай жатырмын үйде. Видео да шықпады ютубта. Короче, ё-моё, қойшы, грядка жинауға желание қашып кетті. Мә, анау постройканың ішінде не бар екен көрейікші. Ё-моё, мен бермеген сияқты едім заказ ше. Мақұл, тез-тез сап қояйыншы мыналарды. Мә, 4 күн болды ютубта видео шықпаған. Достар, на всякий случай сақтанғанды сақтайды дегендей мечпен защита бола салайын, на всякий случай. Енді тез-тез барып ашып көрейінші. Айтпақшы, видеома амандасып кетейінші, ұмытып кеттім ғой. Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге мен Нұркейдес, қалайсыздар? Короче, достар, бүгін мен азанмен тұрсам, арнада 4 күн видео шықпағанына кешірім сұраймын. Короче, бүгін азанмен тұрсам, достар, мынау алдымда тұрған мынау постройканы маған біреу әкеліп тастады. Достар, сіздер білесіздер ме? Комментарийға жазып кетіңіздерші, кім әкеліп келгенін бұл постройканы. Короче, достар, ішін ашып көрейін дедім. Енді на всякий случай защитамен жүру керек бізге. Ё-моё, ішінде не бар екен? Мә, алаңдап жатқаным. Мына жақта тез-тез бүйтіп алып тастайын, дәу қылып көру үшін. Мә, ё-моё, ішінде не бар екен? Мә, зор нәрсе сияқты ғой. Артыма қалып, әдемі болып қарайыншы. Бір, екі, үш. Ойбайш, ей, қуа ма анау? Ей, жынды ма анау? Қуа ма? Кім тастап кеткен мынаны? Мен бұндайға білдім ғой, заказ бермеген едім ғой. А, мынаны кім өлтіріп кеткен мыналарды? Мынау адам басы әлі свежий, өлтіріп тастады. Ұстап көрші, свежий ғой әлі. Жақында өлген ғой мынау адам. Айбей, ей, мынаны ұстауға болмайды, достар, мынаны ұстауға болмайды, мынау сундуктағы. Ё-моё, мынау жительді кім өлтіріп тастады? Ё-моё, мынаның бәрін кім сап жіберген маған? Ё, бұл затты маған кім сап жіберді екен? Ё, айырамшы, кім екенін тауып алсам. Қолыңызды көтеріңіз. Тез, тез посылканың ішін тексеріңдер, тексеріңдер, болыңдар. Қолыңызды көтеріңіз. Ей, ё-моё, қуаман не? А, не болды? Полиция мырзалар, не болды? Үйіліп жиналып алыпсыздар. Е, сіз маньяксыз, қолыңызды көтеріңіз тез, тез. Мынау жительді өлтіргеніңіз үшін түрмеге барасыз. Жауап бересіз. Ой, мен емес, менде дәлел де бар, шын айтамын. Сеніңіздер, полиция мырзалар, мен емес. Полиция мырза, сеніңізші, неғып шығың? Мен емес бұны өлтірген. Мен сізге қалай сенемін? Менде видео дәлел бар, көрсетейін ба? Көрсетпей ақ қойыңыз. Полиция учаскесіне барып көрсетесіз. Түрмеде көрсетесіз оны. Е, бастықтарың қане, көрсетемін өзіне. Міне, видео дәлел бар менде. Маған ақталмай ақ қойыңыз өтірік. Шын айтамын, көресіңдер ғой ана жаққа барып. Енді не істейін? Қолыңызда бар заттың бәрін алыңдар анаға. Ей, не болды сонша, е? Береме? На, менде осылар ғана бар. Міне, болды, болды, полиция мырзалар, менде мыналар ғана бар. Е, тез, тез берші, жасырма, е. Жасыратын болсаң, атып тастаймын. Болды, болды, мә. Мә, е, менде осылар ғана бар, шын айтамын. Мен ютубермін, видео түсіріп жүргем, видео дәлелім де бар. Айтпақшы, анау телефонда видео дәлел бар. Содан көресіңдер. Мә, анау броня, мынау саған, сендерге, болды, осы ғана бар. Енді тез, тез машинаның ішіне отырыңыз, біз бұның ішін тексереміз. Мақұл, мақұл, болды. Ё-моё, мыналар қуа ма, достар? Сразу мынаның ішіне отырайын ба? А, ойбай, ойбай, болды, болды. Мынаны бүйтіп дұрыстап қояйыншы. Рөлге отырып алыппын ғой. Қалай отырамын енді? Ә, бұған емес, мынаған отыр деген еді ғой, айтпақшы. Мә, ё-моё. Полиция мырзалар, тексеріп жатсыздар ма, тексеріңіз. Міне, ішінде мен дым нәрсе ұстаған жоқпын, говорит. Е, машинаға отырыңыз дедім ғой. Отпай қойсам бола ма? Е, отырыңыз деп, басты кетірмей. Болыңыз, сізді бөлімшеге алып кетеміз. Е, мақұл, не болды сонша, отырамыз, ё-моё. Ё-моё, достар, мыналар қуа ма дегенсің ғой, ё-моё. Кім шақырды екен полицияны? Мә, кім екенін білсеңіздер, достар, комментарийға жазып кетіңіздерші. Мен, міне, түрмеге алып кетейін деп жатыр. Білетін болсаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Достар, мен осымен видеоны аяқтаймын ау. Сіздермен болған мен, Нұр KZ. Бүгінгі видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Қош, сау болыңыздар, келесі видеоларда жолыққанша.